Біздің ауған жерінен ең соңғы әскеріміз шыққанына 33 жыл болған. Енді бұл мерекеде айтайын деген, еліміз тыныш, аманшылық болсын. Иә. Бақытты ғұмыр кешсін Қазақстан мемлекеті. Иә. Бәріміз де сол ауған шекарасында сол қызмет қылған жігіттерміз. Соны енді мерекеде белгілеп өтіп жүрміз. Енді не қыл деймін, осы ауған соғысынан аман сау келген мына достарыма бәрі денсаулық тілеймін. Мына аудан акиматы да өздерінше осы жиналыстарды ұйымдастырып, соның бәрін шақырып қарап жатқанда оған да рахмет. Жайымыз мереке құтты болсын. Мына кеше қаңтар қырылысы да біраз еті есекіреп кетті. Ондай жаман соғыс болмасын. Жастарға тек жақсылық, еліміз тыныш болсын, аман болсын. Ардагерлер ағаларымыздың ауған несіне шыққанда 33 жыл болды биыл. Тәжік ауған соғысы ардагерлеріне шыққанына 21 жыл. Ал сіздерге елдің тыныштығын тілеймін, елдің амандығын. Елдің болашағы осы жастар, жастар аман болсын. Осылай жарқырап жүре беріңіздер, аман болыңыздар, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Бар жақсылық тілеймін елімізге.